Қалада қайта құбыр жарылды. Шаңқай түсте Райымбек пен Наурызбай Батыр көшесінің қиылысында су атқылап жұртты зәреза бетті. Салдарынан тас жол опырылып, екі көлік шұқырдан табылған. Тізгінде отырған бір азамат жарақат алыпты. Бүгінгі күн тұрғындар үшін әдеттегідей басталды. Сансыз көлік суша сапырылды, мұқым адам сеңдей соғылысты. Бірақ сағат тілі түскі 12-ні көрсеткенде, Райымбек даңғылы мен Наурызбай Батыр көшесінің қиылысында кенет құбыр жарылады. Жерді тескен су аспанға атқылап, маңайға жайылды. Сол мезетте тас жолда жүйткіп келе жатқан қос көлік апаттан опырылған орға құлапты. Салдарынан бір жүргізушінің аяғы күйіп, ауруханаға жеткізіледі. Қалғандары дін аман. Мен осы Райымбек көшесімен келе жатқан кезде Наурызбай Батырға жетпей, жердің астынан су шықты да, сонген машинам чұңқырға түсіп кетті. Сөйтсем чұңқыр толған су екен. Мен машинадан шықтым да аяғымды күйдіріп алдым. Болды, айтатын басқа ештеңкем жоқ. Бірақ енді ойламайсың ғой ондай нәрсені. Тапа-тал түсте жердің астына түсіп кетесің. Ауруханаға жеткізілген науқасқа дәрігерлер жедел көмек көрсетті. Аяғын таңып, орнынан тұрғызды. Ал сақтандыру компаниялары жәбірленушілердің шығынын толық өтеп бермек. Бұдан бөлек құбырдың жарылуынан аудандағы бірнеше тұрғын мен әлеуметтік нысанға ыстық су беру уақытша тоқтатылған. Сейчас устраняем, выясняем причины. Қазір апаттың шығу себептері анықталуда. Әзірге 4 тұрғын үйді, 1 мектеп пен 2 білім беру мекемесін, сонымен қатар бірнеше әлеуметтік нысандарды ыстық судан ажыраттық. Жарылған құбыр қиылысқа осыдан 25 жыл бұрын орнатылған. Енді мамандар тозығы жеткен желіні жаңартады. Дәл осындай оқиға Алматыда осыдан тұп-тура 1 жыл бұрын тіркелген еді. Ол кезде Сейфуллин мен Райымбек қиылысында су атқылап, бір адам ажал құшқан. Айдан Амиранбайқызы, Виктор Королев, Алматы телеарнасы.